Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада кезекті жаңалықтарды ұсынамыз. Студияда Динара Кунафина. Украинада қалып қойған қазақстандықтардың алдыңғы легі жолға шықты. Сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша, олар түнде сол жақтағы дипломаттарымыздың бастауымен Киев пен Львов қалаларынан автокөлікпен Польша шекарасына аттанған. Ол жақта да дипломаттарымыз күтіп алып, Катавица қаласының әуежайына жеткізуге тиіс. Репатриациялық рейстегі қазақстандықтар шекарадан визасыз өтеді, әрі ПТР тест тапсырып, вакцина төлік құжатын көрсетпейді. Польшаның Катавица қаласынан ұшатын ұшақ алдымен Атырауға жетіп, одан әрі Алматы барат. Бұдан кейінде репатриациялық рейстер болады. Сыртқы істер министрлігі Украинадағы қазақстандықтардың Киевтегі елшілікке хабарласуын ескертеді. Мүмкіндік болса, жер-жердегі азаматтарымыз өз күштерімен Львов немесе Киев қаласына жеткені жөн. Одан әрі Польшаға аттануға көмек беріледі. Ал жолға шығу қауіпті болса, елшілікпен хабарласып отыру кеңес етіледі. Бұл үшін жедел желі жұмыс істеп тұр. Ақпар бойынша бүгінге дейін 528 адам эвакуацияға өтініш берген. Президент Владимир Зеленский Киевтен жаңа видео жариялады. Бейне жазбада Украина басшысы Киевте екенін айтып, әскерилердің берілмейтінін жеткізді. Осының алдында мемлекет басшысының кеңсесі Украинадағы жағдай бақылауда екенін хабарлаған еді. Зеленскийдің кеңесшісі таратқан ақпарат бойынша Ресей ешқандай жедел тактикалық басымдыққа ие емес. Российская Федерация. Ресей Украина қалаларына соққы беру үшін барлық резервін қолдануға тырысты. Бірақ Украинаның қарулы күштері ұлттық полициямен бірге еліміздің бүкіл аумағын толығымен бақылауда ұстап отыр. Франция президенті Эммануэль Макрон Ресейді халықаралық СВИФ жүйесінен ажырату бастамасын қолдайды. Украина президенті Владимир Зеленский осылай деді. Оның айтуынша, екі ел басшылары телефон арқылы сөйлескен кезінде ресми Париж осы шараны қолдайтынын жеткізген. Айта кетейік, қазір бірқатар мемлекет Мәскеуді төлем жүйесінен ажырату жағын қызу талқылап жатыр. Оның ішінде Канада, Америка мен Ұлыбритания елдері де бар. Ал Ресейде экономикалық санкцияларға қатысты түрлі пікір айтылуда. На ритейле банки заработают на кредитовании. Ресейлік банктер несе беру арқылы пайда табады, сондықтан аталған шараның залалы айтарлықтай үлкен болмайды. Меніңше банктердің қаржылай көрсеткіші соншалықты нашарлаған жоқ. Санкция будет влиять на обычных людей, на обычных. Санкциялар қарапайым азаматтарға кесірін тигізеді. Ресейдегі жағдай өте күрделі болады. Артта қалып қоямыз. Осы мезгілде Еуроодақтың 27 мемлекетінің қаржы министрлері санкциялық шаралардың 3-ші раундын қызу талқылап жатыр. Белгілісі сол, ақш, Еуроодақ және Британия. Владимир Путин мен Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавровқа қарсы жекелей санкция енгізген. Сонымен қатар Еуроодақ Ресей темір жолы, КАМА және Ростех секілді ірі компанияларға да санкция салды. Франция қаржы министрі Брюно Ле Мер кеше Ресейді SWIFT банк жүйесінен шығаруды ұсынды. Бұл Украинаның талабы, бірақ Еуро одақ елдерінің министрлері мұнда қатаң шара қолданудың реті бар ма, жоқ па, соны келісе алмай жатыр. Біріккен ұлттар ұйымында да дау көп. Кейінгі отырсам, Ресей бұл ұйымның қауіпсіздік кеңесінің Украинаға шабуылды тоқтату туралы резолюциясына вето қойды. Ал резолюцияға 11 мемлекет дауыс берген, тек Қытай, Үндістан мен Біріккен Араб Әмірліктері ғана қалыс қалды. Өзгеде жаңалықтар. Германияда коронавирус жұқтырғандар саны қайта көбейді. Кейінгі 3 күнде вирус 200 мыңнан астам адамнан анықталған. Дәрігерлердің айтуынша көрсеткіш бұдан да жоғары болуы мүмкін. Өйткені экспресс тесттер омикрон штамын дұрыс анықтай алмауы мүмкін. Дегенмен билік шектеу шараларын жеңілдетіп жатыр. Мәселен, осы аптада Германия 20-ға жуық елді қауіпті аймақ қатарынан алып тастады. Енді шетелдіктер ел аумағына кірерде карантинде отырмайды. Бұған дейін әрбір турист 10 күнге оқшаулануға тиіс еді. Сондай ақ ел азаматтары дүкенге кіргенде COVID сертификат көрсетуге міндетті емес. Басқа да жеңілдіктер қарастырылған. Өкінішке қарай елдегі локдаун режимі енгізілгенде мен 18 жаста едім. Сол кезде көп нәрсеге тыйым салынды. Тіпті достарымен кездесу мүмкін болмай қалды. Алдағы уақытта шектеу шаралары әлсіреп, қайтадан қалыпты өмірге оралатынымызға өте қуаныштымын. Мен негізі вакцина алған адамын, достарым да алған еді. Шектеу шаралары қайтадан енгізілгенін қаламас едім. Германиядағы ережелер Ұлыбританияға қарағанда әлдеқайда қатаң. Барлық жерде бетперде тағу керек. Бұдан бөлек күн сайын коронавирусқа қарсы тест тапсыруымыз қажет.
Локдаун кезінде мейрамханалардағы тәтті тағамдарға жете алмай қалып едік. Енді шектеу шаралары біртіндеп алынып жатыр. Ел жаңалықтарына ойысақ, Тараз қаласында атыс болып, екі адам ауруханаға түсті. Бұл туралы Жамбыл облыстық полиция департаменті мәлімдеді. Оқиғаның туралы ақпар кеше кешкі ондар шамасында хабарланған. Оқиға қаладағы дәмханалардың бірінде болған, қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Зейнолла Шүкіровтан кейінгі құрыш қазақ Нұрмұхамет Әбілқасымовты сыр жұрты осылай деп атайды. Бала күннен сал ауруына шалдығы баяқ қолы ырқына көнбесе де өлеңді қағазға түсірудің амалын тапқан. Тағдырдың сынына мойымаған азамат бүгінде отбасын құрып, ол мен қыз тәрбиелеп отыр. Еңселі үйде салбаған. Арбаға таңылған ақынның ендігі арманы не? Тілшіміз айтсын. Бұл бейнеролик азғана уақыттың ішінде әлеуметтік желі арқылы жұртшылықты тебіренткен рас. Әкесінің қолғанаты болып жүгіріп жүрген қос құлыншақ Нұрмұхамет пен Әйгерімнің ұлы мен қызы Қалқаман мен Қарақат. Қолында 200 не болса, 200 нан болса, біреу маған берді. Аллаға шүкір, енді қызымның ұлымды ондай қатты екеғымай қиындықты айтып, кешікті өзімнің жолымды қалдырғым келді. Нұрмұхамет жүрегінен өрілген өлеңді аузына қалам тістеп телефонға жазуға машықтанған. Бұған дейін көбіне тағдыр тауқыметі мен махаббат тақырыбын қаузаған ол, енді қос құлын жырға арқау етеді екен. Нұрмұхаметтің өлеңдерін көбінесе қарындасы Құндыз жаттап алады. Тәңір барда тәубем қолдап тозбадым. Түйсігім мен түйінді ой қозғадым. Ақиқатты айту тиіс ақынға бойымдағы жетім нартай боздадым. Талай жұртты тәнті етті еріксіз алын бастай арманға қол созғаным. Қос құлыным қатар шапса ойнақтап. Бұл жалғанда мен бәйгеден озғаным. Тағдырымның жанары Тасжарған атты жыр жинақтарының авторы Бауыржан Момышұлы атындағы намыс төсбелгесінің иегері, Сырдария ауданының құрметті азаматы, самғау сыйлығының иегері. Өмір сынағына сынбаған ақынның осындай жетістіктері де бар. Шығармашылықтан бөлек жылқы баптағанды да ұнатады екен. Енді шабатын аты болса, шабатын атты бағам, бірақ сойатын жазға өзіңі де еткерек, жұртқыла еткерек, сонда еңіп, мен қарабатқа жоқ, қонына кеңесе жұмыс қоладым. Қара қалықта мен ешқайшын ақшасы бар. Үй салдық, үйлі болып жатырмыз. Осындай семья болып, осындай кішкентайлы болып, қандай күшті керемет үйде балаларымыз бар шүкір. Жақсы бала болып, халықтың елдің азаматы өсірсе де отырып, ақылды бала болса, ешкімнің зиянына тимей, ешкім затын ұрламай, сондай ақыл айтып бетін құдай қаласа, өсірсе ме екен деп отыр папасы құдай қаласа. Нұрмұхамет тынымсыз еңбектің арқасында мемлекеттік грант иегері атанып, жоғары білім алды. Арманындағы журналистика мамандығын тәмамдады. Арбаға таңылған ақынның ендігі арманы қос құлынымен бірге сахна төріне көтеріліп, кезекті жыр кешін өткізу. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24. Шымкентте республикалық ғылыми жобалар конкурсы өтіп жатыр. Мұнда 800-ге жуық оқушы 16 бағыт бойынша ғылыми жобасын қорғайды. Әр өңірден жиылған озаттар байқауын әріптесім де көріп қайтқан еді. Озат оқушылар 596 ғылыми жоба ұсынды. Өз өңірінің үздігі қатарындағы жас дарындылардың бірі Айбала Омар. Ол Павлодар қаласындағы дарынды балаларға арналған лицей-интернатының 10-шы сынып оқушысы. Республикалық конкурсқа шыны қалдықтарын кәдеге жаратып, экологиялық ахуалды жақсартуға болатынын дәлелдеуге келіпті. Қалада қаптаған қоқысты қайта жаратып, өңдеуге болады дейді. Қазіргі кезде қоқыстар көп, алайда оны өндіруге, утилизацияға біздің Қазақстанның зауыттары аз. Сонымен қатар олармен жұмыс жасауға қиын. Шынымен, себебі шынының ыдырау мерзімі 1000 жылға дейін асады. Ал Түркістан облысының Кентау қаласынан келген Сержан электр энергиясын өнімдеп, экологиялық тиімділікті арттырудың жолын іздеп жүр. Яғни түбегейлі энергия өнімдеуші лампаларға көшу арқылы еліміз айына 3 миллиард теңге өнімдей алады. Бірақ ол қаржыны әлеуеті әлжуаз топқа қолғабыс жасауға бағыттау керектігін айтады. Мысалы, Қазақстанда 4 миллионға отбасы бар десек, әрбір үйде 4 адамнан. И 30 күн бойы лампалар жанып тұр, 6 сағаттан күніне. Сол кезде бізде 405 миллион киловатт сағат электр энергиясы үнемделеді. Егер де вольфрам қысымды лампалардан светодиод лампаларға көшсек, бұл қаржыға айналдырайын, мысалы, түсінікті болу үшін қаржыға айналдырсақ 3 миллиард теңге.
Бәсі бейік байқау жастардың жаратылыстану ғылымдарына қызығушылығын арттырады. Жоғары сынып оқушыларын ғылым мен техниканың әр түрлі салаларына бағыттауға көмектесет. Дәстүрлі байқау бұл жолы алғаш рет халықаралық стандартқа сай көрме түрінде ұйымдастырылды. Бұл зерттеудің оқушыға беретіні, әрбір оқушы өзінің зерттеуінің құндылығын көретін болады. Оның жақсы нәтижелі қажағынан болды жетіспеушілік тұстары болса, оны да осы конкурстық комиссияның мүшелері, ғалымдар оқушыларға ашып көрсетіп беретін болады. Бұның өзі оқушылардың жұмысын әрғарай жалғастыруына, зерттеулеріне үлкен тың серпіліс беретіндігін көруге болады. Еліміздің бірқатар саласы техникалық мамандарға зәру. Сондықтан үздік оқушылардың қарым қабілетін жергілікті оқу ордасының профессорлары мен ғылым докторлары да бағамдайды. Оқушыларымыз деңгейі артады. Екіншіден мына ғылымға деген тағы да үлес қосылады үлкен. Ары қарай бұлар жоғары оқу орнына бару кезінде ары қарай оны дамытып, болашақта осы салада сол өндірістің дамуына үлкен әсер етеді деп ойлаймын. Оқушыларға Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университеті жанындағы ғылыми зерттеу орталығына кіруге мүмкіндік берілді. Байқаудың өтуіне қолдау көрсеткен іргелі білім ордасы ғылым саласына бет бұрған үздіктерге 16 грант бөлді. Осы арқылы кейбір жобаны патенттеп, әрі қарай дамыту жоспарда бар. Шымкент қаласынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24. Маңғыстау облысына көршілес Түркмен елінен 257 қандасымыз қоныс аударды. Оның 109-ы бала. Бұл атажұртқа бет түзеген көштің 4-ші легі. 71 отбасы мінген жолаушылар пойызы кеше Жаңаөзен теміржол станциясына жетті. Енді 68 отбасы Ақтау мен Жаңаөзенде тұрады. Қалғаны Нұр-Сұлтан және Алматыға қоныстанбақ. Қазір олардың азаматтық алуға қатысты құжаттарды рәсімдеу басталды. Айта кетейік, 1991 жылы үкімет шетелден этникалық қазақтарды Қазақстанға көшіру жөнінде шешім қабылдап еді. Содан бері ұлы көш тоқтаған жоқ. 30 жылда 1,087,700 адам отанымызға оралса, соның 100 мыңнан астамы Маңғыстауға табан тіреген. Үш күн болып шыққанымызға жолмен сүйрек тұрып күн басының үстіндерге келе жатырмыз. Мен Ақтау қаласы Батыр ауылына келіп жатырмын. Ай, ол жақта үлкен шалдарымыз 32 жылдан бері келе жатқан нелер ғой. Арға ата балалар бұрған елдің ауқында көшіп кеткен. Көкшетауда спорттық көліктердің мұз үстіндегі жарысы бойынша ел чемпионаты өтіп жатыр. Бұл алғаш рет ұйымдастырылған бәсеке. Оған көкшетаулық автомотоспорт өкілдерінен бөлек Талдықорған мен Петропавл қалаларының да автошабандоздар келген. Ал жарысқа ниет білдірген Қостанай мен павлодарлық спортшылар белгілі себептерге байланысты келе алмай қалды. Осылайша чемпионатқа небәрі 8 көлік қана қатысып жатыр. Олар 400 метр қашықтықта бірнеше кезең бойынша жарысқа түседі. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл шара Мола облысының туризмін дамыту үшін қажетті. Сегодня, как вы видите, өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жарыста тамашалауға көкшетаулықтар мен қала қонақтары өте көп жиналды. Автомотоспорт біздің елде жақсы дамыған деуге болады. Өзіміздің Көкшетауда да онымен айналысатын жастар баршылық. Мұндай ауқымды іс-шара бізде пандемия басталғалы болған емес. Енді осындай байрақты бәсекелер дәстүрге айналады деп сенеміз. Себебі бұл ішкі туризмнің дамуына серпін береді. Ал елордада жас балуандар күресіп жатыр. Республикалық турнирге елдің әр өңірінен 100-ден аса 15-17 жас аралығындағы жас өспірімдер келген. Жеңімпаздар одан әрі Қазақстан чемпионатына қатысады. Бұл байрақты бәсеке Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Ғалымжан Құлыкешевтің құрметіне арналған. Жас өспірімдер арасындағы алғашқы жарыс. Алдымызда сәуір айында Қазақстан Республикасының чемпионаты бар, ел чемпионаты осы жас аралығында. Соған келген балуандардың бұл алғашқы жарысы болғандықтан бұл жерге маңызы өте зор жарыстың. Бұл жарыс балаларға негізі жақсы тәжірибе береді, және спорт шебері үміткер атағын алады. Бірінші, екінші, үшінші орын алған балуандар негізі балаларға стимул. Осы жарысқа біз бір ай бұрын дайындалған едік. Тыңғылықты айналдық осы жарысқа. Әзірге тарымыз осы. Келесі эфирде кездескенше басты ақпараттарына қосулы болсын.